Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен өте дәмді болып шығатын және жасалу жолы өте оңай алмалы пирогының рецептімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ыдысымызға ең алдымен жұмыртқамызды саламыз, қантымызды саламыз және миксердің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Қантымыз бен жұмыртқамыз осылай көпіргенше ағартып аламыз. Енді сары майымызды саламыз. Оны да жақсылап араластырып аламыз. Міне араластырып алдық. Енді қопсытқышымызды салып, оны да жақсылап араластырып аламыз. Міне жақсылап араластырып алдық. Енді ұнымызды да салып, жақсылап қамыр болғанша араластырамыз. Міне араластырып алдым. Менде қамыр осылай болды. Алдын ала 3 алманы турап дайындап алдым ұсақтап. Енді оны қамырымызға салып, оны да жақсылап араластырамыз. Үстінен астынан жақсылап араластырамыз. Толықтай әдемілеп араластыруымыз керек. Міне араластырдым. Енді ыдысқа салып 180 градуста 40-50 минуттай пісіріп аламыз. Міне алмалы пирогымыз дайын болды. Өте дәмді әрі жұмсақ болып шықты. Сіздер де жасап көріңіздер. Өте дәмді болып шығады және жасалу жолы өте оңай. Видео сіздерге ұнатса лайк қойып комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болғанша сұлу.